Бірақ та бұл в среднем осылай болады. Жасымыз 30-ға келген кезде уже осынша қысқарады. Бірақ біз жасымыз 30-ға келсе де, біз бәрібір маңдайымызды көтеріп тоқтатпаймыз. Біз дальше көтереміз, түсіреміз, көтереміз, түсіреміз, көтереміз, түсіреміз, иә. Бірақ каждый көтерген сайын бұлшықет қысқара береді. Және де, мінекей, көтеріп түсірген кезде осы деңгейге дейін ғана түсіре аламыз 30 жасымызда. Дальше өйстіп көтеріп түсіреміз. Жасымыз 40-қа келген кезде уже осынша қысқарады, 40 жасымызда. Мінекей, 30 жасымызда осындай болды ұзындығы, 40 жасымызда осындай бұлшықетіміздің ұзындығы. Но мы дальше продолжаем да, көтереміз, түсіреміз, көтереміз, түсіреміз, әңгіме айтамыз. И 50 жасымызда уже осынша қысқарған болады. И біз дальше көтереміз, түсіреміз, көтереміз, түсіреміз, әңгіме айтамыз. И 60 жасымызда осынша қысқарған болады, 70 жасымызда осынша, 80 жасымызда осынша, 90 жасымызда осынша. И дальше өстіп мүлдем қозғалмай қалады бұлшықеттеріміз, қатып қалады. Сіздер деген мына